Саламатсызбы, құрметті оқушы. Бүгін дене импульсінің өзгерісі және дене импульсі туралы сабаққа есептер шығарамыз. Бірінші есеп. Массасы 0,5 кг, денеге 0,5 минут бойы 15 ньютон күш әрекет етеді. Күш импульсін табыңыз. Күш импульсі біз F көбейтін дельта Т тең болады дельта П-ға тең. Дельта П деген шамаға тең. Бізге күш импульсі, яғни F көбейтін дельта Т-ны табу керек. Ол деген сөз немесе дельта П, F-тің орнына бізде қазір 15 тұр, көбейтілген уақыт бізде 0,5 минут, немесе ол 30 секунд. 30 секунд болады 450 ньютон көбейтілген секунд. Яғни 1А. Екінші, массасы 200 грамм доп 5 метр секунд жылдамдықпен шығады. Оның доптың импульсы 0,2 массасын килограммын алдырып көбейтілген 5, ол болады 1 килограмм метр секунд. Себебі импульс тең болады М көбейтілген В деген формуланы анықталады. Үшінші есеп. Массасы 400 грамм тыныштықтағы доп 2 кН күштің әсерінен 15 метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Соққының созылу уақыты. F дельта Т тең болады дельта П деген формуламен қолданайық. Бұл жерін дельта Т-ны өрнектейтін болса, онда дельта П бөлінген F-ға тең болады. Дельта П деп айтқан сол бізде P2 минус P1-ге тең бөлінген F-ға. P1 бізге 0-ге тең, себебі допты бастап тыныштап тұр, сондықтан оның бастапқы импульсы 0-ге тең болады. Ал P2 ол M көбейтілген V-ға тең, бөлінген F. Орындарына қояқ, масса бізі 0,4 көбейтілген жылдамдық 15-ке тең, бөлінген күш 2 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесін тең. 0,4 пен 2 қысқарады, 0,2 шығады, 0,2 15-ке көбейтіледі, ол бізде 3 деген мәнге шығады. 3 көбейтілген, 0,3 болады. 0,3 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі деген шамаға тең болады. Келесі, 4-ші есеп. Болаттан және қорғасында жасалған көлемдері бірдей, екі дене бірдей жылдамдықпен қозғалып келеді, денелердің импульстарын салыстырыңдар. Яғни P1 мен P2-ні салыстыру керек. P1 ол бізде M1 көбейтілген V1, P2 сәйкесінше M2 көбейтілген V2 дейді. Қорғасының көлемдері бірдей, яғни V1 мен V2 бір-біріне тең. V1 тең болады V2 көлемдері. Көлемдері бірдей, бірақ олардың массалары бірдей деген мағынаны білдірмейді, себебі масса ол бізде ро көбейтілген V-ға тең. Көлемдері бірдей болатын болса, онда массалары кімдікі көп, соның тығыздығы кімдікі көп, соның массасы да көп, сәйкесінше оның импульсы да көп. Бұл жерде қорғасының тығыздығы болаттықынан 1,5 есе көп, сондықтан қорғасының импульсі де 1,5 есе артық мәнге ие болады. 5-ші. Массасы 10 грамм оқ қабырғаны тесіп өткенде жылдамдығы 800 метр секундтан 300 метр секундқа дейін кемейді. Оқ импульсінің өзгерісін табыңдар. Дельта П-ны табу керек. Дельта П тең болады F көбейтілген дельта Т ретінде алайық. Енді дельта П немесе ол P2 минус P1 деген шамаларға тең. P2 бізде екінші шама, яғни импульс 300 метр секунд болған кезде, яғни 300 көбейтілген сол 10 грамм оқ, 10 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі килограмм айналдыру керек. Минус P1-іміз бізде 800 метр секундқа тең. 800 көбейтілген 10 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі тең болады. Енді мұнда қараймыз. 800-ден 300-ді мынада бетіне алсақ болады ғой. 10-ның минус 2 дәрежесін жақшаның сыртына шығарып жіберейікті. Мұнда 300 минус 800 болады. 300 минус 800 ол бізде 500 болады. Әрине таңбасы минус пен ол тек қана өзгерісі ғана көрсетіп тұр ғой. Минус 500 көбейтілген 10-ның минус 2 дәрежесі, немесе ол 5 килограмм метр секундқа ие болады екен. 6-ші есеп. Массасы 15 грамм газ 800 метр секунд жылдамдықпен ракетадан ұшып шығады. Массасы 600 грамм ракетаның ракетницамен салыстырған кездегі жылдамдығы қандай болады? Бұл жерде біз реактивті қозғалыстың немесін пайдаланамыз. Әне, M1 V1 тең болады минус M2 V2 деген формуламен. Бұл формула қайдан шыққан біздің алдыңғы түсіндірме видеомызда бар, содан қарап алсаңыздар болады. M1 бізде 15 граммға тең, 15 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. Көбейтілген V1-іміз бізде 800-ге тең метр секунд. M2 бізде 600 грамға тең, 600 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі, көбейтілген
Kanday da bir F2 kışımı. 10-3 derecesini birden kısar çeresinizdir. 2-0'de daha da kısar çeresi ala buladı. Sonra F2 tem buladı. 15 kubitliğin 8. Aldığında minus tane tambası var. Bölüngen 6. Tem buladı. Yani 15'de 8'i kubitik. 15 kubitliğin 8 bölüngen 6. Ол бізде минус 20 метр бөлінген секунд. Неге минус мәлімен? Себебі ракетаның өзі жоғары қарап қозғалғанмен газдың жылдамдығы бізде төмен қарап қозғалады. Немесе керісінше газ бізде төмен қарап қозғалатын болса ракетаның жылдамдығы бізде жоғары қарап бағытталатын болады. Келесі 7-ші есеп. Отынсыз массасы 400 грамм зымыран отын жанғанда 125 метр биіктікке көтеріледі. Отын массасы 50 грамм, отынды бірден жанып кетеді деп есептеп, зымыраннан газдың ұшып шығу жылдамдығын анықтау керек. Тура бағана формула бізде M1 V1 тең болады минус M2 V2. Енді газдың жылдамдығы. Газдың ұшып шығу жылдамдығы 125 метр биіктікке көтерілді былай қарап, газдың ракетамызда. Ракетаға әсер ететін төмен қарап бізде G еркін түсу үдеуі бар. Төмен қарап та әсер ететін еркін түсу үдеуі бар. Мұнда бастапқы жылдамдығы есептек ракета мұнда бір жылдамдықпен ұшырды в 0 деген, мына жақтағы жылдамдығы 0-ге тең болды. Сол кезде біз мындай формула бар еді бізде. V квадрат минус V 0 квадрат тең болады 2GH деген. V 0 квадрат. Осы жерден V 0 квадрат деп отқанымыз ол бізде 2GH-қа тең. V 0 бізде как раз таки қазір V1-дің қызметін атқарып тұр. Немесе V 0-іміз түбір астында 2GH деген мағынаны білдіреді. Орындарына қойық енді. M1. M1-іміз бізде 400 грамм. Ол 0.4. Көбейтілген V1-іміз түбір астында 2. Көбейтілген G 10. Көбейтілген H-іміз бізде 125. Тең болады. M2-іміз бізде 50 грамм. 50. Көбейтілген 10-3 дәрежесі. Көбейтілген жылдамдық бізде V2. Бұл жерден V2-ні табу керек. Мына жерде минус мәні бар. V2 тең болады. 0.4 түбірдің астында мұнда 20 көбейтілген 125 көрейік. 20 көбейтілген 125 ол бізде 2500. 2500 түбір астынан 50 болып шығу керек. 2500 түбір асты. Так, түбір асты 2500. 50 болады екен. Мына жерде 2500 деп жазып алайын. Бөлінген 50 көбейтілген 10-3 дәрежесі. Мұнда шығу шығады, қараңыздар. 0.4 көбейтілген 50 бөлінген 50 көбейтілген 10-3 дәрежесі. 50 мен 50 қысқарады. Сонда 0.4 көбейтілген 10-3 дәрежесі болады. Мұнда минус дәреже алдына шыққаннан кейін плюс болады. Сол кезде жауап 400 метр секунд. 8-ші есеп. Массасы 22 кг бала 2,5 метр секунд жылдамдықпен жүгіріп келе жатып, массасы 12 кг жылжымалы платформа қарғып шықты. Бала мен платформаның жылдамдығы қандай? Бұл жерде біз уже импульсін сақталу заңын жазамыз. Мынау бізде платформа болсын. Платформа қазір тыныштап тұр, мынау бізде бала оған жүгіріп келе жатыр. Мына бала жүгіріп келе жатыр. Мына екеуін қосайық, мына платформа. Бұдан кейін бізде осы платформа үстінде жаңа біздің баламыз тұр. Платформа сен бала тұр. Платформаның басында жылдамдығы V тең болатын нөлге, демек оның импульсі де нөлге тең болады. Баланың жылдамдығы, баланың импульсі қандай еді? Баланың массасы 22 көбейтілген 2,5, яғни осындай импульспен келе жатты. Мынаның импульсі нөлге тең, демек қазір екеуінің массасы қосылды, яғни 22 баланың массасы қосылды плюс жылжымалы платформаның 12 көбейтілген қандай да бір олар U жылдамдықпен қозғалып келе жатса, мына бағытта қозғалады U жылдамдықпен. Осы жерін U-ды табатын болсақ, 22 көбейтілген 2,5 бөлінген мына екеуін қосындысы 34 болады. Тең жазайық. 22 көбейтілген 2,5 ол бізде 55 болады. 55 бөлінген 34 ол болады 1,6. Яғни 8 А жауабына 8 келеді. 9. Массасы 70 кг конькиші мұз үстінде тұрып, горизонталь бағытта массасы 3 кг тасты 8 метр секунд жылдамдықпен лақтырды. Егер коньки мен мұз арасында үйкеліс коэффициенті 0.0
жүздөн эки болсо, анда конкретно кандай аралыкка шегинер эди? Бали эсептейк. Биринчи, но конкиши тур. Конкиши мен колунда бир зат турсунбу, дөңгөлөк зат. Осы эгер тур. Экинчи жагдайда бизде конкишинин өзү калды. Бул каз артка козголады. Жана да косулган мына зат ол бизде алдыга карап козголушка ие болуп тур. Мына X сөзү болсун, баштапкыда конкиши мен зат экөө тынчта тур, сондуктан булардын импульстары 0ге тең болуп тур. Анда 0 тең болот. Минус, но бизде конкишинин массасы ол бизде 70 кг, көбөйтүлгөн анын импульсун жазатын болсо, конкишинин жылдамдыгы барбы? Конкишинин жылдамдыгы жок, сондуктан аны V деп алалык. V1 косулган, но бизде таз, анын массасы 3 кг, массасы 3 кг көбөйтүлгөн, аны 8 метр секунд жылдамдыкмен жалактыр. С көбөйтүлгөн 8. Немесе 70 көбөйтүлгөн V1 косулган тең болот 3 көбөйтүлгөн 8. Ошо жерден V1 табатын болсок, тең болот 3 көбөйтүлгөн 8 бөлүнгөн 70. Яны 24 бөлүнгөн 70 болуп тур, э? 3 көбөйтүлгөн 8 бөлүнгөн 70 болуп тур. Ал бизде 0,134 метр бөлүнгөн секунд категи болот. Яны бул конкишинин баштапкы кезиндеги жылдамдыгы. Энди осы конкишиге асир эткен күчтөрдү жазабыз. Муну конкиши мында жазайык. Конкишиге асир эткен күч. Буган козголосуна карама-карсы үйкөрүс күч асир этеди. Үйкөрүс күчү конкиши каз биз айтып аркага карап козголот деп. Демек үйкөрүс күчү ол бизде MA-га тең болот экен. F үйкөрүс тең болот MA-га. F үйкөрүс бизде mu көбөйтүлгөн n, конкишинин n ол бизге mg-га тең, себеби x өсү боюнча эч кандай күч басып турган жок, точнее y өсү боюнча тең болот MA-га. Mu көбөйтүлгөн mg тең болот m. Энди аны калай алууга болот? Аны азыр биз v квадрат минус v ноль v квадрат бөлүнгөн 2s түрүндө алсак болот. V квадрат минус v ноль v квадрат бөлүнгөн 2s чамасын алып көрөйк. Мына жерде минус чамасы бар экен. Масса масса кыскарады. Энди v квадрат деп атканыбыз бизде азыр мына v1 болуп тур. Керсинче v квадрат деп атканыбыз бизде каз конкиши лактыргандан кийин ал бир аз убакыт өткөндөн кийин барып токтойду. V квадратыбыз бизде 0ге тең. V ноль v квадратыбыз бизде 0,134ге тең. Орундарына коёк. Минус mu бизде 0,02 көбөйтүлгөн 10. Мына жакта тең болот. Минус v ноль квадрат 0,34тин квадраты бөлүнгөн 2s болуп тур. 2s. Осы жерден s-ти табатын болсам, мынан минус пен минус бизде плюс болуп кетет. S тең болот 0,134тин квадраты, кайсы эсептейин? 0,134 көбөйтүлгөн 0,134. Ол болот 0,11. Мына жерде 56 деген сан чыгат экен. Бөлүнгөн 2 көбөйтүлгөн 0,12 болот. Тең болот. Бөлүнгөн 2ге 10-ы бөлөмүз. 0,12. Сол кезде шат бизде 0,289 деген шама шат экен, немесе 0,13 метрге жылжыйды экен. Соңғы эсеп, массасы 1 кг шат түзүү сызыкты және ілгерілмелік қозғала отырып, өзінің жылдамдығын 1 метр секундтан 10 метр секундқа дейін арттырды. Шар импульсінің өзгерісі дельта P тең болады P2 минус P1. P2 m көбөйтүлгөн эң соңгу жылдамдык 10га тең, минус m көбөйтүлгөн эң алгачкы жылдамдыгы 1ге тең. Масса бизде 1 кг тең, сонда 10 минус 1 тең болот 9. 9 кг метр секунд деген шамага тең болот экен. Осы менен биздин бүгүнкү сабак аякталды. Сау саламатта болгун.